Ассалаумағалейкум футбол сүйер қауым, сіздермен бірге гол арнасы. Бүгін біз футбол әлемінде болып жатқан соңғы әрі қызықты жаңалықтарды сіздермен бөлісетін боламыз. Сіздер бізді қолдау мақсатында арнаға тіркеліп лайк баса кетіңіздер. Біз сіздер үшін тұрақты түрде футбол жаңалықтарын дайындап, сапалы әрі қызықты түрде жеткізетін боламыз. Ендеше назарларыңызға бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Чемпиондар лигасының 1-4 финалының алғашқы ойындары аяқталды. Ливерпул қос жұлдызын сақтап қалмақ. Лионель Месси әлі де өз бабында. Осы және өзге де футбол ақпараттары бүгінгі біздің видеода. Ендеше біз бастаймыз. Чемпиондар лигасы ширек финалының алғашқы ойындары өз мәресіне жетті. Сейсенбіден сәрсенбіге қараған күн өткен екі ойынға тоқталайық. Арсенал мен Реал Мадрид арасындағы ойын бізге 3 гол сыйлады. Әсіресе Деклан Райстың 2 голын айтпай кету нағыз қателік болар еді. Ағылшындықтың соққан 2 голы да нағыз шедевр болды. Осы 2 голдан кейін Анчелотти шәкірттері еш жинайды деп ойлаған едік. Бірақ артынша Микель Мерино 3-ші голды соқты да Реал Мадрид сырт алаңда ойсырай ұтылды. Куртуа қаншама допты қайтарғанымен қолынан ештеңе келмеді. Реалдың шабуылы да қорғанысы да матч бойы терең ұйқыда болды. Осымен барлығы бітіп қалмады, яғни келесі аптада Сантьяго Бернабеуде бізді қарымта матч күтіп тұр. Осы ойында корольдік клуб камбэк жасауы бек мүмкін. Осы матчпен қатар тағы бір өткен айқас Бавария мен Интер арасындағы текетірес болды. Бұл ойында біз жалпы 3 гол көрдік. Үшеуі де нағыз керемет голдар болды. Ойын Интер пайдасына 2-1 болып аяқталды. Қарымта кездесу дәл осы Интердің алаңда өтетіндігін айта кеткен жөн болар. Кезекті екі ойын сәрсенбіден бейсенбіге қараған түн өтті. Орталық ойын Барселона мен Боруссия арасындағы кездесу болды. Бұл ойында айтудың қажеті жоқ секілді, себебі бұл ойында Барселона жанкүйерлер күткен жеңіске жетті. Жай ғана жеңіп қоймай, қарсылас қақпасына жауапсыз 4 гол соғып тастады. Каталониялық клуб осы маусымда нағыз командалық ойын көрсетуде. Бұл қарқынмен Ханс Флик шәкірттері трейбл жеңбей тоқтамайтын секілді. Одан кейінгі ойын PSG мен Астон Вилла арасындағы ойын болды. Бұл кездесу 3-1 есебімен париждіктердің пайдасына аяқталды. 90 минут бойы алаң иелері басымдылық танытты. Астон Вилланың соққан 1 голының өзі жай ғана сәттілік болғандай. Қарымта кездесу келесі аптада Англия жерінде өтеді. Достар, сіздерге осы өткен 4 кездесудің қайсысы ұнады? Төменге жаза кетіңіздер. Және сіздердің ойларыңызша кімдер жартылай финалға өтеді? Салах пен Ван Дейк Ливерпулмен жаңа келісімшартқа қол қоюға жақын. Белгілі инсайдер Фабрицио Романоның хабарлауынша, Мухаммед Салах пен Вирджил ван Дейк Ливерпулмен жаңа келісімшартқа отыруға өте жақын. Қазіргі таңда қос тарап келіссөздердің соңғы кезеңіне жетіп, барлық негізгі шарттар бойынша келісімге келген. Келісімшарт мерзімі мен жалақы мөлшері туралы нақты ақпарат әзірге жарияланған жоқ. Дегенмен қызылдар басшылығы қос жұлдызды командада ұстап қалуға бар күшін салып жатыр. Айта кетейік, Салах биылғы маусымда APL-де 45 матчта 32 гол соғып 22 ассист жасады. Ал Ван Дейк қорғау шебінде сенімді ойын көрсетіп, команда капитаны ретінде көшбасшылық танытып жүр. Ресми хабар жақын күндері жариялануы мүмкін. Карло Анчелотти қызметінен қуылуы мүмкін. Мадридтің Реал клубы Папа Карлоға соңғы мүмкіндік беріп отыр. Команда қалай болса да қарымта матчта Арсеналды жеңіп жартылай финалға өту керек. Егер Реал Чемпиондар лигасынан ұшып кетсе, клуб Анчелоттимен мерзімінен бұрын қош айтысады. Бұл туралы Марка басылымы хабарлады. 65 жасар маманның клубпен келісімшарты бітуіне әлі 1 жыл уақыт бар. Соған қарамастан Флорентино Перес Анчелоттимен маусым соңында қош айтысуды жөн көреді. Дәл қазір оның орнына келуі мүмкін басты үміткер Хаби Алонсо. Айта кетейік, Реал Мадрид Ла Лиганың турнирлік кестесінде 63 ұпаймен 2-ші орында келеді. 1-ші орындағы басты қарсыласы Барселонадан 4 ұпайға қалып тұр. Лионель Месси командасын жартылай финалға алып шықты. Интер Майами CONCACAF чемпиондар кубогы ширек финалдың қарымта ойынында Лос-Анджелесті 3-1 есебімен тізе бүктірді. Бірінші ойын 1-0 есебімен Лос-Анджелестің пайдасына аяқталған еді. Лионель Месси бұл ойында 2 гол соғып 1 нәтижелі пас беріп, командасын келесі кезеңге алып шықты. Жалпы Лио ағымдағы маусымда 9 ойын өткізіп, 8 гол соғып, 2 нәтижелі пас берді. Осылайша қос ойын қорытындысы бойынша 3-2 есебімен жеңіп келесі кезеңге жолдама алды. Енді Флориданың клубы жартылай финалда Ванкувермен күш сынасады.
Манчестер Сити жазда қорғаушы сатып алуды көздеп отыр. Клуб қысқа тізіміне Тоттенхэмде тер төгіп жүрген Дестини Удоджиді қосты. Дегенмен трансферді жүзеге асыру оңайға түспейді. Себебі ойыншының трансфер нарығындағы құны 45 миллион евроны құрайды. Тіпті Тоттенхэм өз қорғаушысын бұдан да көп қаражат сұрауы ғажап емес. Одан бөлек қалалықтар қаңтар айында Андреа Камбиозоны қатарына қосуға тырысқан еді. Бірақ трансфер сәтсіз аяқталды. Дегенмен Ювентус қорғаушысы әлі де клубтың басты назарында. Бұл дегеніміз ағылшындық клуб қорғанысының сол қапталын күшейтуді көздеп отырғанын білдіреді. Дәл қазір Манчестер Ситидің сол қаптал қорғанысында Гвардиол мен Надан Аке бар. Демек клуб жазда осы екі ойыншының бірін сатады. Атап айтқанда Надан Аке болуы әбден мүмкін. Томас Мюллер мансабын MLS-те жалғастыруы мүмкін. Германиялық футбол аңызы Баварияның шабуылшысы Томас Мюллер осы маусымның соңында Мюнхендік клубпен қош айтыспақ. 35 жастағы тәжірибелі ойыншы жазда еркін агентке айналады. Daily Mail'дің хабарлауынша, Мюллерге ақш-тың бірнеше MLS клубы қызығушылық танытуда. Атап айтсақ, Синсиннати, Сан-Диего, Лос-Анджелес және Даллас клубтары шабуылшыны өз сапында көргісі келеді. Томасқа Сауд Арабиясы лигасынан да, Еуропаның өзге командаларынан да ұсыныстар түсуі мүмкін. Бірақ дереккөздерге сенсек, футболшының өзі Америка чемпионатына басымдық беріп отыр. Осымен бүгінгі шығарылымымыз өз мәресіне жетті. Видеоны алса лайк басып, комментария жаза кетуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.